Өзінің шұбатылған твитінде Әзірбайжан президенті Ильхам Алиев Арменияға қарсы майдан ашатынын айтып қоқан лоқы көрсетті. Бұған Таулы Қарабақта үшін болған талас түрткі болса керекті. Бұл қарулы қақтығыс кезінде 14 адам көз жұмған болатын деп хабарлайды Гардиан басылымының тілшісі Энджоли Листон. Жағдайдың ушығып адам өлімінің орын алуына ресми Баку тікелей кінәлі. Өйткені аймақтағы ахуалды уысынан шығарып алды деп мәлімдеді осы аптада Арменияның қорғаныс министрі Сейран Аганян. Бірақ әзірбайжандарда қарап қалмады. Армяндардың басқыншылығының кесірінен біздің әскеріміз жапа шегіп шығынға ұшырады. Бірнеше әскери қызметшіміз азап шекті деп твиттер желісіндегі жазбасында Ильхам Алиев қарымта қайтарды. Сарапшылар Бакудың осындай мәлімдемелері арқылы халықаралық қоғамдастық назарын өзіне аударуға тырысып отырғанын, сондықтан қақтығысқа бара қоймайтынын айтып отыр. Әр істің де қайыры бар, сондықтан аймақтағы шағын дүрбелең Әзірбайжан үшін дегенге сұраған болып отыр. Бірақ олар шектен шықса, өздерінің зардап шегетіні анық деп жазады мақала авторы. Израильдің қорғаныс армиясы Хамас тобының бейбіт тұрғындарды әскери шараларға жұмылдыруы туралы нұсқаулығын қолға түсіргенін мәлімдеді деп жазады Девелт басылымы. Бұл нұсқаулықтың көшірмесінің бірнеше парағы редакцияға да бұйырыпты. Израильдіктер Хамастың бейбіт тұрғындарды құрбанға шалуға әдейі барып отырғанына сенімді. Өйткені Хамас қарулы жасақтары халқы тығыз орналасқан елді мекендерге бекінуге кіріскен. Әсіре діншілдер мен Газа тұрғындары бұл айыптауларды теріске шығарды. Ал Израиль әскерінің өкілдері өз сөзіне дәлел ретінде ұшқышсыз ұшатын барлау құрылғыларын түсірген бейне жазбаларды ұсынып отыр деп жазады мақала авторы Гил Ярон. Баспанасынан айырылған тұрғындар басқыншыларға жауға қарап, қала халқын қорғаушыларға қолдау көрсетуде. Арнайы нұсқаулықтан басылым осындай үзінді келтіреді. Қарулы қақтығыстардың шаһар ішіне қарай ойысуы жауынгерлерге қиындық туғызады. Өйткені бейбіт тұрғындар оққа ұшып, азаматтық мекемелер бүлінетін болғандықтан тар көшелерде тактикалық әдіс айлаларды қолдану Израиль әскеріне қолайсыз. Осылайша олар өздерінің қолда бар қару-жарағын барынша тиімді пайдалана алмайды делініпті нұсқаулықта. Дегенмен Девелт басылымының тілшісі бұл құнды кеңестерді іске алғысыз деп санайтынын жасырмайды. Әрі бұл құжаттың қаншалықты рас екендігін тәуелсіз сарапшылар арқылы тексерту де мүмкін болмай отыр. Осыны алға тосқан Ярон, егер бұл құжат шынымен де Хамасқа тиесілі болса, онда бұл әсіре діншілдердің алға қойған стратегиялық мақсатының қандай екендігінен хабар береді деп аяқтайды. Атом бомбасының зұлматын бастан өткерген Жапониядағы жағдайдан кейін әлемді дүрліктірген ядролық соғыс қаупінің беті сейілгендей. Бұл туралы дипломат жазады. 5-9 тамыз күндері адамзат баласы Хиросима мен Нагасакиде атом бомбасынан құрбан болғандарды қайғырып еске алды. Хиросима мен Нагасаки қалалары адам айтқысыз ауыр қайғыны бастан өткерді. Күні бүгінге дейін атом бомбасынан қаза тапқандардың нақты саны белгісіз болып келеді. Қалай дегенмен де қос шаһардағы қырғын кезінде қаза тапқан адамдардың саны 200 мың адамнан кем еместігі анық деп жазған мақала авторы өзінің тосын ойын ортаға салады. АҚШ президенті Гарри Труменнің Жапонияға атом қаруын қолдану туралы шешімі мыңдаған адамның өмірін аман сақтап қалды. Егер сол кезде АҚШ атом бомбасын тастамаса, соғыс әлі де жалғасар еді. Онда бұл қақтығыста қаза тапқандардың Хиросима мен Нагасакиде құрбан болғандардан да көп болатыны мәлім. Ал мұндай шиеленістердің түбі жақсылықпен тынбайтыны анық деп аяқтайды мақала авторы. Жақсы сөз жарым ырыс. Осы мәтелдің қаншалықты рас екендігін анықтамақ болған ғалымдардың зерттеу жұмыстары туралы түріктің Ақшам басылымының тілшісі Каан Кавушан жазады. Канадалық Макгил университетінің ғалымдары Марк Траслер мен Стюарт Сарок сынаққа қатысушыларға жаңадан ашылған сайттағы түрлі саяси жаңалықтарды ұсынады. Арнайы орнатылған бейнекамера олардың қандай материалды таңдайтынын бақылауға алыпты. Осылайша ғалымдар адам баласының қандай жаңалықты қалайтынын анықтамақ болған. Тәжірибеге қатысушылар жағымсыз жаңалықтарды таңдап алыпты. Бұдан кейін олардың назары бейтарап материалдарға ойысады. Біраздан кейін олар позитивті сипаттағы жағымды жаңалықтармен танысыпты. Сынау жұмыстары аяқталғаннан кейін тәжірибеге қатысушы еріктілерге қандай жаңалықты қалайтыны туралы сауал қойылыпты. Сұраққа жауап берген олар жағымды жаңалықтарды ұнататыны туралы мәлімдеген. Психологтар бұл құбылысты теріс қылыққа құмарлық деп бағалаған екен.